Арма, жыр сүйер, ән сүйер ағаян. Армысыздар қымбатты көрермендер. Поэзия қасиетті ұғым, поэзияны тудыратын сезім, сезімнің иесі ақын. Ал қазақ әндері ұлттық рухани қазынамыз. Кестелі жырға үйлескен, әсем әуен жүрек қылын тербеп, көңілі толқытары сөзсіз. Ендеше бір өлең, бір әуенмен өрілген бүгінгі ән жыр кешіне қош келдіңіздер. Бүгінгі ән жыр кеші қазақ поэзиясын дәріптеу мақсатында Ұлы Абайдың туғанына 170 жыл толуына орай ұйымдастырылып отыр. Бүгінгі кеш барысында тағы бір игі іс, тың бастаманың куәсі болғалы отырмыз. Бүгін дәл осы сахнада арнайы тағайындалған Абай сыйлығы тапсырылатын болады. Кешіміздің ресми бөлімін жүргізу үшін Қазақстан Республикасы мәдениетіне еңбегі сіңген қайраткер Нұртілеу Иманғалиұлын сахна төріне шақырамыз. Абай қазақ баласының темір қазығы. Өздеріңіз білесіздер, Абай сыйлығы деген кезде Ресейдің Пушкин атындағы, Есенин атындағы сыйлығы барын білесіздер. Түркмендердің Мақтұмқұл Прағы сыйлығы барын білесіздер. Мына тұрған біздің көршіміз қырғыздардың Тоқтағұл. Сол секілді айта берсек, біраз сыйлықтар бар. Ендеше сол сыйлықтардың қатарына Ұлы Абай сыйлығының келіп қосылуы меніңше біздің бүгінгі рухани өміріміздегі жаңалық, рухани өміріміздегі оқиға. Бүгінгі кешімізді одан әрі жалғастыру үшін, тіпті жалғастыру емес, ашу үшін ортаға Қазақстан Жазушылар одағы басқарма төрағасы, Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаты, ақын мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Нұрлан Оразалин мырзаны арнайы шақырайық. Ал қадірлі жыр сүйер қауым, ардақты әлеумет. Мына бүгінгі жыр сүйер қауымның басы құрап отырған өлеңге деген құрмет, өлеңге шақыру, өлеңге оралту дейтін үлкен мақсатты мүддені өзіне жағалдына қойған азаматтардың, құснихат дейтін қордың, және ұрық дейтін міне осында бір қос қанаты болып, жазушылар одағын қасына солардың төрінде отырғызып барып осындай мәселе шешейікші деп келгені біздің жүрегімізді жылытты, жанымызды тебірентті. Және ол жай емес, Абайдан бастап отырғаны. Биылғы үстіміздегі жылы жалпы Иісі Қазақ өзі Абайды 170 жылдығын атап жатқан кезеңде міне Әл-Фараби атындағы ұлттық университеттің мына үлкен кең залында тағы да сол бір өлең, бір әуен дейтін атпен құснихаттың өзінің ең алғашқы тұсау кесер рәсімін жасап отырғаны, және өлеңге бұру, өлеңді әспеттеу, өлеңге аялау дейтін құдіретті бір сезімге бізді шақырып отырғаны, үндеп отырғаны бұл қуанышты жағдай. Сол азаматтарға, сол қорды құрушы, сол осы кешті ұйымдастырушы жігіттерге бәріңіздің атыңызда бір рахмет айтып қол соғып қойларыңызды сұраймын. Ешқашан қазақтың паспортын ешкімге бермейтін, және орнын ештеңемен айырбастауға болмайтын Ұлы Абайдың рухына бағыштап өткізіп отырған осы жиындарыңызға біз үлкен қадам тілейміз. Бүгін біздердің алдарымызда 3 айға жуық жұмыс жасаған тәуелсіз сарапшылар біздің қазақ поэзиясында жүрген азаматтардың өлеңдерін біраз зерттеп оқыған секілді. Сөйтіп, олар бір шешім қабылдаған сияқты. Қазір сол шешімді қабырлау үшін, сыйлықты тапсыру үшін мына тұрған сахнаға Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының директоры, қоғам қайраткері, филология ғылымдарының докторы, ғылым академиясының корреспондент мүшесі Уәлихан Қалижан мырзаны шақырамын. Ақылдастар алқасы екі адамның атын атап, дауыс беріп, ол шешімді сіздерге жеткізіп тапсырып отыр.
Оның біріншісі Қабай ақын. Қабай ақын 1928 жылы Қытайдың Шәуешек қаласында туған. Қытайдағы 56 ішінде Све деген ұлттың перзенті, баяғыда Шыңғыс ханның тұқымдарымен бірге келген. Қытай Жазушылар одағының мүшесі, Қытайдағы аз санды ұлттар әдебиет қоғамының басқарма мүшесі, Қытай Жазушылар одағының тұлпар әдеби сыйлығының лауреаты, мемлекеттік стипендиясының иегері, Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданының құрметті азаматы. Жарты ғасырдан астам уақыт болып Ұлы Абайдың өлеңдерін, қара сөздерін, әуесін шығармаларын Қытай тіліне аударып, сөйлетіп, миллиардтар еліне тапсырған азаматымыз. Бірақ ол бүгін қатыса алмай отыр. Атын атап, сіздерге Қабай ақын Абай атында сыйлықты алғанын айтуға рұқсат етіңіздер. Қордың бір мүшесі мүмкін осы сыйлықты алар. Пекинде арнайы тапсырылатынын хабарлағым келеді. Бұл сыйлықтың арнайы медалі бар, бұл сыйлықтың дипломы бар, бұл сыйлықтың қомақты қаржысы бар. Саған аманат. Тағы бір сыйлықты қазақтың өте талантты ақыны Ғалым Жайлыбай інімізге бұйырып отыр. Ғалым Жайлыбай қазақ поэзиясына сыршыл поэзиясыменен, азаматтық үніменен, өзінің жандық ұлттық рухыменен келген ақын. Өлеңдері азаматтыққа үнге толы шығармашылық осы бір дүниелерінің бәрі Қазылар алқасының ілтипатына бөленді. Ғалым Жайлыбай алдарыңызда тұр. Ардақты ағайын, құрметті өлең сүйер қауым, мен өте қатты толқып тұрмын. Мынау жаңа ұлттық Абай деген енді ұғым, Абай деген қазақ баласының темірқазығы, құбыласы. Сондықтан мынау сыйлықты менің өмірімдегі ең үлкен сыйлық деп, осында менің әріптестерім отыр, қай-қайсына да жарасар еді осы сыйлық. Сондықтан осы сыйлықты шығарып, осы сыйлықты мынау миллиардтар еліне асырып, Абайдың әруағын асқақтатып жатқан менің бауырларыма, осы Құснихаттың рух меценаттары клубының маңайында жүрген азаматтарға баршамыздың атымыздан бір қол соғып үлкен рахмет айтып қояйық. Рахмет. Өмірге Абай сыйлығы келді. Абай сыйлығының алғашқы нөмір 1-ші иегерлері аталды. Ал негізінен қазір сіздерді тағы да сол өлеңге, қара өлеңге, поэзияға бір табан жақындату үшін мен жаңағы жүргізушілерді қайтадан ортаға шақырамын. Эфирде бір өлең, бір әуен. Ақын жүрегі ізгіліктің жаршысы, адалдық пен іңкәрліктің жыршысы. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ерданасы, тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс шымыр келсін айналасы. Абай салған сара жолмен қазақ поэзиясының ұлы көшін сүйреген ақындарымыз бүгінгі кеште өзінің таңдаулы бір өлеңін оқиды. Сахнада Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты, көрнекті ақын Нұрлан Оразалин ағамыз. Ел сүйсе, ақ бозаттай заулар бағың, еріңе сақ болыным, аудар мағын, жер шеті тірелмейді Алатауға. Ұмытпа таулардан соң таулар барын, ел ана тең көргенмен балаларын, ел атын асқақтатар дана дарын, жер беті таусылмайды сарыарқамен. Ұмытпа даладан соң дала барын, замана төккенімен көп ызғарын, ел ана санайдылдың егіз бәрін, жер шеті шектелмейді атыраумен. Ұмытпа теңізден соң теңіз барын, кеңесіп келіскенмен тәмамдарын, ала алмай келеді ойдың қамалдарын. Соғады сағат тілі мәңгілікке,
ұмытпа адамнан соң адам барын, қаяқын таусалған жырғып бәрін, сарқып айт сарайыңда сыр бұқпағын, саналар шар құруда шар тарапқа, ұмытпа құрлықтан соң құрлық барын, аптықпа айт дегенге асырмағын, шаптықпа шатағыңды жасырмағын, анығын айтады әлі тарих өзі. Ұмытпа ғасырдан соң ғасыр барын, шулайды тарқамайды алаңдарым, зулайды жеткізбейді замандарым, мына ұлы дүние тұтас бүтін. Ұмытпа ғаламнан соң ғалам барын, тыңдайды бейтаныста таныстарың, естиді аш арығың арыстарың, 18 мың ғаламың көзбен құлақ. Ұмытпа Құдай барын, ғарыш барын. Өзегің талған кездегер, шалғынды кешіп шашаны шыққа малмасаң, аязда қарда тоңбасаң, жауында ойға шомбасаң, сүймесең желді, мінбесең жүйрік, көрмесең тауды даланы, бұрқылда бізде жолдашым, өмірге мынау өле бір ғашық болмасаң, сүймесең желді, мінбесең жүйрік, көрмесең тауды даланы, бұрқылда бізде жолдашым, өмірге мынау өле бір ғашық болмасаң, теңізге шулы бармасаң, кәусарын жұтып қанбасаң, көрмесең дауыл, білмесең үдей, жауынға үрей, дауылға сүрең салмасаң, өмірге мынау өле бір ғашық болмасаң, өмірде мынау өлеңде жырда болмасаң. Самғасаң, сол сәтте естен есің бір кетіп тамбасаң, арманға асқақ қанбасаң, астында айдың аунап бір қунап алмасаң, жанарың шоқ боп жалындай от боп жаныңды нұрға малмасаң, жарық дүниеде жанбасаң, өмірге мынау өле бір ғашық болмасаң, жанарың шоқ боп жалындай от боп жаныңды нұрға малмасаң, жарық дүниеде жанбасаң, өмірге мынау өле бір ғашық болмасаң, теңізге шулы бармасаң, кәусарын жұтып қанбасаң, көрмесең дауыл, білмесең үдей, жауынға үрей, дауылға
жолға сүрең салмасаң, өмірге мынау өле бір ғашық болмасаң, өмірде мынау өлеңде жырда болмасаң, өмірде мынау өлеңде жырда болмасаң, өмірде мынау өлеңде жырда болмасаң. Бәрі бар менде, адамға тәннің бәрі бар. Болмыс кенімнен не іздесең соның табылар. Қанымда менің қайғының құйған у бар. Жанымда менің қуаныштың жиған балы бар. Жүрек бар менде, бауыр бар. Бүтін өкпе бар, өкпен қарайса, өзегіндегі өрттен шоқтамар. Адамға тәннің, маған да тәнін жарияғып сайраған тілдің жазығы сірә жоқ болар. Көлде бар менде, шөлде бар менде, орман бар. Орманның күйген армансыз қой деп қалмаңдар. Күлемін сырттай, жылаймын іштей, таңданба. Боламын кешше, боламын кейде. Пайғамбар жазда бар менде, күзде бар, қыста, көктемде бар болған жақсы. Бар тегі көпті кеткен бе, көрінгеннің көзсіз жетегін ере беретін. Тек хайуандығы ғана жоқ менде. Бәрі бар менде, адамға тәннің бәрі бар. Рахмет. Көк аспанның аясына, мәуелі бақ саясына сыймадың. Ерен туған бекзат, қара жердің құшағына, қасаба жалпы жағына қимадың. Кемел туған бекзат, жайып аудан үміттің көкжиегінен. Бұлғар маде жүрегіме жүре қарап көзім талған. Қазағымның мархабатын, қарындастың махаббатын қайранай көрдің байып бекзат. Қозар биік асқарымай, тағдырыңның қасқағымай жалғанай болдың ғайып бекзат. Күнбейнең арман
Шыңғыстаудан сәуле шашқан бір үміт, көгімізде мәңгі қалған ілініп, өшкеніміз жанған шақ, өлгеніміз тіріліп, сан ғасырлық шөлімізді басқанбыз, санамызды ашқанбыз, сәулесінен сіміріп, ұлтымызға Құдай өзі сыйлаған, ол ұлы бақ, ұлы жұмбақ, ұлы құт. Көзімізге қалың ұйқы тығылып, қараңғыда мың тұрып, мың жығылып, бағымызды бағалауды білместен, биіктікпен теңес алмай бұғынып, тереңдікке бойлай алмай бұрылып, табанымыз тілініп, әлі жүрміз сүрініп, тауқыметпен нәубеттерде қырылып, тірғалдық сол сәуленің шуағына жылынып, тіршіліктің мәнін түсін, сырын ұқ десе көнбей, дүниеге құнығып, тілімізде байланып, үнімізде құмығып, ұлттың есін аудырған сол дәуірде саған тиген жұдырық. Сол дәуірдің итқұсы әлі де жүр жүгіріп, бірі үріп, бірі жұлып, бірі ұлып. Заман мынау белімізді үзердей, көшімізде түзелмей, қалып қойған жоқпыз ба соңыңыздан біз ермей. Ұрпағыңа қарай көрме түңіліп, біз өзіңді болған жоқпыз шынығып, жұмбағыңа әлі жүрміз үңіліп, уан еткен асқақ едің ұлылық, ұлы жұмбақ, ұлы ырыс, ұлы құт, ұлы сезім, ұлы сенім, ұлы үміт. Қасқырдың апанын аңшы барды, қорғасын оп, жарадан қан шығарды. Қорққаның кеудесінен жан шығарды, енесі өліп жатыр, өлтіріктер сорып жатыр, сүт пен қан араласқан тамшыларда. Емген кімдер өліп жатқан анасын, жалаған кім қан шұбырған жарасын. Өміні біз боздаланың бөрісі, бостандықтың білетұғын бағасын. Арғатамызаңыз тағы көпірі, арнамыздан жаратылған тектеді. Біз қасқырмыз жолдасына қасқылмас, атқандықты жек көреміз өткенде. Біз көкжалмыз, бөлінміз, серек құлақ серіміз біз, арланбыз, сырттанбыз, қасқыр деген жұртанбыз. Біріктірді жетімдік, бірге өсіп жетілдік, көкбөрінің сертімен бір болуға бекіндік. Жасқанбаймыз жау оғымен аттанда, бетімізден қайтар алмас қақпанда. Бірлік түбі тірлік деумен жетілдік, бірлік бізді сақтар осы жалғанда. Арғатамыз аңыздағы көкбөрі, арнамыздан жаратылған тектеді. Біз қасқырмыз жолдасына қасқылмас, сатқындықты жек көреміз өйткені. Біз көкжалмыз, бөлінміз, серек құлақ серіміз біз, арланбыз, сырттанбыз, қасқыр деген жұртанбыз. Біріктірді жетімдік, бірге өсіп жетілдік, көкбөрінің сертімен бір болуға бекіндік. Біз көкжалмыз, бөлінміз, серек құлақ серіміз біз, арланбыз, сырттанбыз, қасқыр деген жұртанбыз. Айға қарап ұлимыз, көктілме де детеміз, қасқыр болып туғанбыз, қасқыр болып өтеміз.
сезінемін дүние қар баласын, қазағымның сүйемін әр баласын, сүймесіңе бола ма әрбір ұрпақ, туған халқың ғұмырын жалғағасын, тартып келем тағдырын түрлі азаптың, жүрегіне жетсем деп бір қазақтың, қайғыны қасіретті арқаладым, тауқымет тарттым талай мұңға баттым, тартынбай тағдыр жүгін салиыққа, айналсам деп алатау ақиыққа, жазсам да жүз өлеңде бәлкім менде, бір өлеңмен қалармын тарихта. Ол бәлкім өмір жайлы өлең болар, аққудай айдың көлге менен қонар, сарыарқа сары белдің киігіндей дүретіп жүрегімнен жөнелділар. Бір өлең сені күтіп келеменді, құдірет сезім күші бөле белді, ананың ақ сүтіндей уыздамды, мен жазып қалдырамын сол өлеңді. Ол өлең не жайында жұмбақ маған, дүние тәңірімдей тіл қатмаған, мен үшін әр қазақтың бағасы артық, нарқы артып, әр күн сайын қымбаттаған. Өлім хақ адам көкте тірегенмен, табысып тоғысатын тілегелмен, мен өлмеймін, өмірде мен тірімін, айтылған, айтылмаған бір өлеңмен, білемін, ғұмыр болмас алдамынша, қағам қанат қанатым талғанша, мен өлмеймін, өмірде мен тірімін, жер бетінде бір қазақ қалғанша, жер бетінде бір қазақ қалғанша.
Осыны тақырыпқа кішкентай өлең оқып берейін деп тұрмын. Маскүнем деген өлең. Жұртым бір жыр тосама, елім бір ән, түгенделіп болған жоқ менің мұрам, тар жерде тағдырымды қияр мекен, артық ішкен 100 грамм, 50 грамм. Болар ма тегеуріні мұнша қатта, қоям деп қойылмадым бұл шарапты. Көрсеткен құрметі деп түсініппін, саптаяқпен ұсынса кім шалапты. Іштесе тартынбадым, іштім рас, ардан да ұяттан да күшті бір ас. Уақытта өліп жатты, тілге келмей, бақытта басымдағы ұшты біраз. Ішіппін таныспен де, бейтаныспен, лағынат бәрін енді айтам іштен. Бүлкілдеп бауырымды сорып жатыр, шарабым үріп ішкен, шайқап ішкен. Ішпе деп ұрысты жар, ұрысты апам, қоямын, денсаулықты дұрыстатам. Қою да оңай емес, қою үшін тағы да құйып жібер бір стақан. Мақтаман десең оныңды, әйелге барып дәлелде. Әйелсіз қонды бақ қашан, әйел деп түстіп отқасан. Әлемнің тілін таппайсың, әйелің тілін таппасаң. Сырыңды соған ашасың, шөлеңді содан басасың. Әлемнің мәні әйелмен, әйелдер мәңгі жасасын. Әлемнің мәні әйелмен, әйелдер мәңгі жасасын. Әйелге мәлім көп сырың, сүрінсең әйел деп сүрін. Халыққа сыйлы болмайсың, әйелің болса жек сырын. Әйелмен құның өлшенер, Құдайдан кейін сол шебер. Бақытты сенде болмайсың, әйелің сорлы болса егер. Сырыңды соған ашасың, шөлеңді содан басасың. Әлемнің мәні әйелмен, әйелдер мәңгі жасасын. Әлемнің мәні әйелмен, әйелдер мәңгі жасасын.
Мен қара жер емеспін, сатылып кететін. Мағжанда емеспін, атылып кететін. Қара жер құнарлығы үшін сатылды, Мағжан сатылмағандығы үшін атылдырақ. Оқсайсың меніменен бір туғанға, Оқсайды мінез құлқың түр тұлғаңда, Анамның саусағының табы түскен, Ағатай жаңғалтаңда құртың бар ма? Аман ба ауылаймақ жұртым мені, Аман ба мен білетін бір төбемен, Боздаған боздаланың отас едім, Жанымдай ашылатшы құртым менен. Сарғайған сағынышым бар басымда, Ауылдан артық жәннат бар сірә, Өреден қор тірімшік ап қашатын, Сағындым кез құйрығын қарғасында. Өреден қор тірімшік ап қашатын, Сағындым кез құйрығын қарғасында. Сағындым Сахараның қыз көктемін, Сағындым салқын самал түздеп күнін, Сағындым сары күзде қоңыраулатып, Қайтатын аққу қаздың тізбектерін. Сарғайған сағынышым бар басымда, Ауылдан артық жәннат бар сірә, Өреден қор тірімшік ап қашатын, Сағындым кез құйрығын қарғасында. Өреден қор тірімшік ап қашатын, Сағындым кез құйрығын қарғасында. Өреден қор тірімшік ап қашатын, Сағындым кез құйрығын қарғасында. Дегенде естрада, басыңда ақыл оймен ес тұрама. Бір дүлей дабыл қағып келе жатыр, еліңнен есеніңде көш драма. Мойнына асып алып гитараны, айтқан әлдегімнің қиқар әні, жалбыр шаш жас жігіт кеп жөн жосыз жайдармен әндерімді қиқалады. Қиқалады, қырықты үнемдеді, еленіп ескерілді бұл еңбегі. Бір дүлей дабыл қағып келе жатыр, секілді Шыңғысханның түмендері. Ол сенің саулығыңды сұрамақ па, трагедия көзіңді құралартпа, ұқсайды гитарасы автоматқа, ұқсайды микрофоны гранатқа. Тәңірім тап қылдың деп қандай шаққа, комедия қабырғаға маңдай соқпа, сәл ғана аялдай тұр сахнаңда, қаларсың бәркін жарап жалдай шапқа. Желікпей, елірме өн екпінінен көрермен көзайын боп кеттің білең, бір дүлей дабыр қағып келе жатыр ескендір жорғындай екпінімен.
бір дүлей келе жатыр жаудан даса, болмастай жандал баса, қамдан баса. Дабырды ұнататын ән жетеді, жаныңды жылататын ән болмаса. Дабырды ұнататын ән жетеді, жаныңды жұбататын ән болмаса. Жаңғырық, жар тасқа бардым, күнді айғай салдым, одан да шықты жаңғырық абай. Дауысым шықты жаңғырып, жан жағым толған жаңғырық. Сізден соң өмір өлеңге, біз қайдан келдік қаңғырып.
адасқан күшік секілді, ойларым жұртта қалдылып, тұлпар тұяғы кетілді, алашқа тілеп арлылық, беу Шыңғыстаудың баласы, запыран құстым зарғылып, қазақтың қайран даласы, жаңғырықтардан мәңгіріп, есімнен кетті тандырып, беу елімнің ерен абайы, теңіздей терең абайы, ататын таңның арайы, шұғылаға тұнған маңайы, санама мені пендеге, өзіңді көрем түсімде, жартасқа бардың сен неге, жаңғырық есту үшін бе, қара көңілдің жарғең, жұртымды бастар мәңгілік, абай деп айғай салып ем, абайла деді жаңғырық, аймалап өстік күн айды, көкейде көктеп көбелең, жаңғырық шықса жылайды, абыралы мыржық дегелең, жаңғырық естіп құрсақтан, ұрпақ боп тудық күнәлі, абайдың өзі мұң шаққан, меңіреу жартас түрәні, жаңғырды бүгін таушы, санамда менің жанды үміт, рухымның өлмес даусы, Шыңғыстан шыққан жаңғырық. Рахмет. Есіл ағады, ақ бұйра толқыны жардырып, есіл аққанда есіп ағады, жағада жартас жаңғырып. Есіл ағады, Мағжанның жүйрік жырындай, мені де бір қыз есін алады, тарқатып өрген бұрындай. Сырбазым сыңғыр етеді, сұлулар таққан сырғадай. Түрілген сонау түннің етегі, ұйқымды қайтсын ұрламай. Есіл ағады ер көзен, көңілге мәңгі көшіп алады, ақ будай арлы сол кезен. Естінің толқын есін алады, аймалап ай күн жарық қып. Есіл ағады жарықтық. Сырбазым сыңғыр етеді, сұлулар таққан сырғадай. Түрілген сонау түннің етегі, ұйқымды қайтсын ұрламай. Сырбазым сыңғыр етеді, сұлулар таққан сырғадай. Түрілген сонау түннің етегі, ұйқымды қайтсын ұрламай. Сыңғыр етеді, сұлулар таққан сырғадай. Түрілген сонау түннің етегі, ұйқымды қайтсын ұрламай. Сырбазым сыңғыр етеді, сұлулар таққан сырғадай. Түрілген сонау түннің етегі, ұйқымды қайтсын ұрламай. Есіл ағады, Мұстапа Шоқай Берлиндегі
Түркия мемлекетіне қарайтын түрік шахлатигі мешіті аумағындағы зиратта жатыр. Бейіт басындағы ескерткішке жары Мариям Шоқайдың өтінішімен 3 латын әрпімен 4 сан жазылған. Олар Інжілдің 5-ші тарауындағы 13-ші өлеңді меңзеп тұр. Бұл жыр жолдары жаныңды сеніп тапсыратын ол достар және ол махаббат енді жоқ деген мағынаны білдіреді. Шуағы күннің сүйеді, соққан жел келіп тиеді, ұланда байтақ ұлы ел, түркіні тұтас етем деп, Берлинде қалған сүйегі, артында қалды жазары, қардан да аппақ тазары, бөленген мәңгі бесікке, түркке қарар мешітте, Мұстапа Шоқай мазары, қабірге өніп гүл шықты, сезімге жүрек тұншықты, латынша қашап жаздырған, 4 санға сыйған мұна сөз, көзімнің жасын ыршытты. Сөзімді тыңда жақсылар, жер емес бұл бір бақсынар, ешқашан сені сатпайтын, қасыңда бар ма жан досың, жаныңды сеніп тапсырар. Көңілді бір мұң торласа, қиын ба Алла қолдаса, түріктер салған дариғай, моласын қайдан табар ек, мынандай мешіт болмаса. Осы бір зират мешіттің аңыздай даңқын естідім, Берлинге осы бейітке жет алмай іштен тынып мен, қаншама жылға кешіктім, бақытты қайдан табармын, жұлдыздай көктен ағармын, түркі деп өткен күлтегін, ұрпағы жатыр бұл жерде тоны көк білге қағанның, құрғамас кезі жастың да, қимасты тасқа бастың ба, сағыныш сосын көз жасы, махаббат менен зар жатыр, 4 санның мынау астында. Ақ жаңбыр тағы құйып тұр, бұл жерде жатыр сүйіктұл, өмірдің мынау жалғаны, түркінің тұтас арманы, 4 санға қалай сиып тұр, тұрандай байтақ жер жатыр, шөлдермен қанша көл жатыр, осынау шағын бейітте Алтай мен Қара теңізге созылған алып ел жатыр, жазылмай қалған жыр жатыр, айтылмай қалған сыр жатыр, жазықтар, таулар, егістер, ойпаңдар, құздар, тегістер, тұлпарлар шапқан қыр жатыр, бермейтін асу шың жатыр, бүйрада бүйра құм жатыр, түркінің ұлы үміті осынау шағын зиратта, сағыныш жатыр, мұң жатыр, түркідей асқақ ұлт жатыр, жырақта бөлек сырт жатыр, қанатты құстың талатын, сүйгенін таңдап алатын, айбынды асқақ жұрт жатыр, жат жерде қалған бел жатыр, рухты дауыл жел жатыр, сызылып кеткен картадан, осынау мұңлы болады, ежелгі біздің жер жатыр, адал сүт емген төл жатыр, мөппелдір ғажап көл жатыр, таппайтын ешбір картадан, баяғы Тұран Түркістан, бөлшектелмеген ел жатыр, ешбірін айтпай сырдың мен, қобалжып қорқып тұрдым мен, Берлинде бейіт басында, Мұстапа Шоқай қасында, осылай толқып тұрдым мен, осылай толқып тұрдым мен. Әппақ гүлдей нәзігім ау, ойлай қажыдым ау, сағыныштан жүрек балқып, есім алдым көңіл шалқып, аспандағы құстай қалқып, жарқыраған күнім дедім, тіл қатпадың дірілдедің, жалғандағы
сүйген ғашығым ау, сырымды айттым жасырына. Сені іздедім жаным гүлім, сені іздедім жаным, сені іздедім жаным гүлім. Сен ойладым жаным бүгін, сен ойладым жаным, сен ойладым жаным бүгін. Бір қыдырған түндер қайда, бірге жүрген күндер қайда. Тебіреніп толғанамын, бұла кеудем толған ағын, үміт үзбей жыл қарады. Сені іздедім жаным гүлім, сені іздедім жаным, сені іздедім жаным гүлім. Сен ойладым жаным бүгін, сен ойладым жаным, сен ойладым жаным Seni izledim canım gülüm, seni izledim canım, seni izledim canım gülüm. Sen oyladım canım bugün, sen oyladım canım, sen oyladım canım gülüm. Seni izledim canım gülüm, seni izledim canım, seni izledim canım gülüm. Sen oyladım canım bugün, sen oyladım canım, sen oyladım canım bugün. Sen izledim canım gülüm, sen izledim canım, sen izledim canım Теңіз өзі соғып берді кемемді, өмір өзі жазып берді өлеңді. Көкке мені көтерді де арман құс, құзға жарып жүрегін құрбанды көзі өлді. Таулар өзі тұрды маған қорған боп, кейде дана, кейде ойлы орман боп. Тәңір өзі теңіз ойды кештіріп, теңіз ойдан тапқан рас олжам көп. Жазмыш өзі жазып берді тағдырын, қиыннан қиыстырған жалғызым. Сәуір өзі сәтті болып туды да ырс етіп төгіп берді жаңбырын. Көктен күткен, үзілтіп шын кешіккен, бақыт өзі кіріп келді есіктен. Шаттық өзі шашып беріп шашуын, сәтсіздіктер өзі қашты өшіктен. Қарлығаштар қалықтайды бей-билеп, сүйіншісін үлестіріп үйдейге. Көктен түскен көк тас еріп сол күні көктем өзі түсіргенді бұл күйге. Мүлде осылай болмайтындай тілеп көр, бірін бірі өз тапты жүректер. Кірпік ілмей босағамды күзетті, дос көңілі жылы-жылы тілектер. Өмір өзі жазып берді өлеңді, тамыр өзі қазып берді тереңді. Толқын тауға соғып басымды, теңіз өзі соғып берді кемемді. Рахмет.
қоштасып ең жанардан жақұт құлап, жұбатты кеп ақ жеңге уақыт бірақ, көрмесін көңілді ал шынында, сенен гөрі мен екен бақыттырақ. Көрмесін көңілді ал шынында, сенен гөрі мен екен бақыттырақ. Барасылым қимасым, жанашырым дара сырым тұптынып, қарашығым сенің сырлы сәтіңді аңсадым ғой. Тағынғанда ақ маржан, тағынғанда ақ маржан далашығым. Тағынғанда ақ маржан, тағынғанда ақ маржан далашығым. Тербетілдім өлеңім құшағымда, бауырыма пыстық қысамында, тереңдерге сүңгеймін қарсағамын, ерік бермей екпінді күш ағымға. Тереңдерге сүңгеймін қарсағамын, ерік бермей екпінді күш ағымға. Барасылым қимасым, жанашырым дара сырым тұптынып, қарашығым сенің сырлы сәтіңді аңсадым ғой. Тағынғанда ақ маржан, тағынғанда ақ маржан далашығым. Тағынғанда ақ маржан, тағынғанда ақ маржан далашығым. Көзінде таза мұңым, сезбеймін ден екенін азабыңын. Көгершін бұл көңілім алып ұшар, аспаным мен бұлбұл бақ базарының. Көгершін бұл көңілім алып ұшар, аспаным мен бұлбұл бақ базарының. Барасылым қимасым, жанашырым дара сырым тұптынып, қарашығым сенің сырлы сәтіңді аңсадым ғой. Тағынғанда ақ маржан, тағынғанда ақ маржан далашығым. Сен іздедім алысың, неге іздедім ажырамас әлде сен егізбедің дәл қазіргі сәттегі сағынышын. Дауылдың толқыған, дауылдың толқыған теңіз менің. Дауылдың толқыған, дауылдың толқыған теңіз менің. Тағзым жыры Дулат Бабатайұлының рухына. Ұлыс қамын ойласа, ұлы іске сайланған, ұрпақ қамын ойласа, бас бармағы шайналған, ұлттың қамын ойласа, ұйқы беріп қайғалған, ұлан байтақ даласын шар құрып шыр айналған, ұлық мінез заманның қазығына байланған қайран Дулат бабамыз. Ор текедей ойнаған, омақасы бұл арман, оңы солын қарманып, шықсам ба деп мұнардан, алыс қалып азат күн айдаспанға шығарған, қасіретке хабаршы қара шекпен шұбалған, өткен өмір секілді өлімсіреп шырағдан, өлеңіне өксікпен заман зары сұранған қайран Дулат бабамыз. Ақжайлау мен сандықтас, қош аман деп қош аман, бір жолата түңіліп, бозбаладан бошалаң, жабысты деп балаққа, жамандық боп ошаған, патшасына орыстың, бәрін беріп қоныстың, бұзылды деп босаған, сонда көңілі босаған, қайран Дулат бабамыз. Ағыл тегіл жырлары ая көздей арынды, Тарбағатай тауынан тартқан көне сарынды, ақтан жас деп ақырып, жүрегі қақ жарылды, жырға қосты жылаған қазақ сенің халіңді, қара бұлтқа айналды, қасынан кім табылды, қайран Дулат бабамыз. Ақиқатты айтар сол, қызыл тілді кім кескен, ақынға да ашынып, Тәңірімен тілдескен, Исатайдан айрылған, Махамбетпен үндескен, бірін бірі білместен, мұратымен бірлескен, арқалатқан аманат, бүйтіп өмір сүрмеске,
Қайран Дулат бабамыз. Ұлағат сөзін ұқсаңыз, ұстазындай Абайдың. Алталашта ақын көп, Абайға бөлек қараймын. Ар жағында Дулат тұр, заманай деп зар шегіп, мұңын қозғап талайдың. Ұлы Тұран жұртында алдаспанға балаймын, ар тұтуға жараймын. Қайран Дулат бабамыз. Сарыарқаның самалы, ызғырық емес саумалды. Ұрсада дауыл алапат, ұрпағың міне сау қалды. Берсекте бәрін мал жанды, бұйрықты ғұмыр болжалды. Үзілген үміт жалғанды, өзіңе дұғам арналды. Тәуелсіз елің қаз тұрды, тірлікте мынау аз күндік. Тәуеттік келіп басыңа, Қайран Дулат бабамыз.
сағасы інжу маржаннан, жағасы жасыл пүліштен, тамшысы алтын күмістен, жапырақ сүйген бетіңнен, суыңнан сұлу гүлішкен. Абайдың қасқа бұлағы, елімді қорғар қылышпен, жерме біткен ырыспен, ай сүйіп асыл ерніңнен, күлімдеп келіп күнішкен. Абайдың қасқа бұлағы, ағасың асқақ тыныспен, шайырсың дәйім жырыстем, батыспен байтақ тілдестің, шұғыласын шашқан шығыспен. Абайдың қасқа бұлағы, тұлпарлар тоқтап су ішкен, тұлпардай сен кең тыныстен, етбеттеп жатып жағаңда, бала абай сенен су ішкен. Абайдың қасқа бұлағы, ұлы ақын мұңын бөліскен, сөйлеспей жақын туыспен, іштегі өртін сөндіріп, дана абай сенен су ішкен. Абайдың қасқа бұлағы, қазағым атын қойған су, әлемге атын жайған су, шақпаққа бара жатқанда, шәкәрім бетін шайған су. Абайдың қасқа бұлағы, әуелеп шабыт қуған су, әуезіп үні туған су, бетінде кілкіп қаймағы, мұқаңның сөзі тұнған су. Абайдың қасқа бұлағы, халқымның аққан жыр әні, көрмедім сендей тұманы, жағаңда сенің киелім, ұлылар ғана туады. Абайдың қасқа бұлағы, қырық өрім таспа бұлағы, аспанның аспа бұлағы, 30 жыл ойран салса да, 40 жыл қырғын болса да, мөлдіреп жатыр су әлі. Абайдың қасқа бұлағы.
күйген жүректей жайлы кешеді жібектей жанымда қалған суреттей түскенде еске сол бір кеш мүмкін де қалу деректей оралғым келді сол шаққа орындалатын тілектей арманым қиялым шалқыған күйәнім мөлдір кеш сол бір кеш жай қалайша мен қиямын ай арманым қиялым шалқыған күйәнім мөлдір кеш сол бір кеш жай қалайша мен қиямын ай қалайша мен қиямын ай қиямын ай Тақымында торпаң торы биесі, бақаш дейтін бір шал болды түйеші. Жар дегенде жалғыз ұлы Тоқтарбек, ауылдағы тас диірменнің иесі. Күреңітіп күн қырқадан асатын, ит ұлыса байғыз үнін қосатын. Домбырасын қолын алып Тоқтарбек, ғажайып бір зарлы әуенге басатын. Түсінбейміз мұңлы жырдың себебін, диірменшіге ән не керек демегін. Шаңтастардың көмейінен ұн іліп, қапқа салып жататұғын кебегін. Екі жаққа желп-желп етіп етегі, мені көрсе күлмін қағып кетеді. Үй іштерің аман бай балақай, аман болса жетеді. Жеңген қалай дейтін сосын ыржыңдап, ыржыңдауы түсініксіз бір жұмбақ. Жеңгем жақсы, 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 жақсы деп тірлігіне кірісетін құнжыңдап. Қайран қайшай, шіркін, шіркін, шіркін деп жанарының от өшетін біртіндеп. Кебінімен көрден шығып келгендей түрін көріп отырамын күлкім кеп. Мықшын қағып таудан түскен ешкіше ұнар қалап қайтатынбыз кеш түсе. Қайша жеңгем байыз таппай кететін Тоқтарбектің әңгімесін естісе. Тоқаң дөтті жалт еткен бір жасындай, жеңгем дөтті жас желігі басылмай, қайран уақыт бара жатты зымырап, шыр айналған тас диірменнің тасындай. Біздің ауыл ертегісі осындай. Көсіліп жатқан көк орай өлген жарбаты сенде қайнардың. Есіліп аққан ертісте ерген өзіңе жіпсіз байландым. Самалы желпіп жайқалған нуа жағада тұрмын жабығы. Мұхитқа құяр ертістің суы ағады баяу қамығы. Мұхитқа құяр ертістің суы ағады баяу қамығы.
Еркелеп өскен елікті еркем, ертістей тұнық жанарым. Еліткен жанды көріктім көркем, мұңайдың неге қарағым. Самалы желпіп шайқалған нуы, жағада тұрмын жабығып. Мұхитқа құяр ердістің суы, ағады баяу қамығып. Мұхитқа құяр ердістің суы, ағады баяу қамығып. Самалы желпіп шайқалған нуы, жағада тұрмын жабығып. Мұхитқа құяр ертістің суы, ағады баяу қамығып. Мұхитқа құяр ертістің суы, ағады баяу. Беу жайық, қарашығы жанарымнан, менде бір манып кеткен маралыңмын. Батысқа ішім күйіп қарай берем, шығыстан шыққан сайын ағарып күн. Ақырып, аруағын арқа тұтып, басына тал дарақтың шарқатылып, ақ жайық атамыздың белдеуі еді, белден түсіп қалған тарқатылып. Беліңнен тарқатылып менде кеткем, ешкім жоқ одан кейін еркелеткен. Адасқан ақ ботадай анасынан өзегін өмір бойы өртеп өткен. Өзегін өртеген ер ас тумаған, ақ моншақ толқыныңда сас тулаған. Жайығым жаһандағы жалғызым-ай, қай жерім артық менің Қазтуғаннан. Еш жерім артық емес бұрынғыдан. Білместер бұрынғымды зығырғыған, ханның қыл қобызы не дегенін сүгірден бозынгені ұғындырған. Жырымда, айбынымда сай тұлғама, меніңкі жан азабын айту ғана. Орманға ұлымайды біздің жүрек, төменде жер төбемде ай тұрғанда. Жайығым маған да сыр шертетіндей, баяғы бабам көрген еркегіндей. Мен саған түәй тәуір ораламын, аяға әйбәт біткен ертегідей.
Асқардауым заңғарым, сау биікке самғадым. Менің өз арманым, сенің сүттей таңдарым. Менің таудай заңғарым, үмітімді жалғадым. Қол ұстасып, қол созып, сау биікке самғадым. Асыл жарым, ардағым, ғұмырымды арнадым. Менің уыз арманым, сенің сүттей таңдарым. Асқардауым заңғарым, сау биікке самғадым. Менің өз арманым, сенің сүттей таңдарым. Менің өз арманым, сенің сүттей таңдарым. Алталашқа даңқы кеткен мақтаулы, бір тұлпарым болмаса да баптаулы. Үйімдәлі үйір жылқы айдаған, әкемнің тұр ер тоқымы сақтаулы. Аттан түстім, заман жатыр сақтап, көкірегімді сансыз сауал пышақтап. Ақан құса бегілемін дүнияй, құлагердің ерін қалған құшақтап. Тұлпар мінген бабалардың дерегі, әкем күтіп ұстаған бұл ереді. Қараш үйден аттанғалы қарашал, енді ешкімге болмай қалды керегі. Менің әкем жан емес те әйгілі, ат үстінде асқан бірақ айбыны. Бұл жәдігер көзіндей сол әкемнің жалғыз ұлға қалған қымбат байлығы. Ат мінбеген бағалар ма ер құнын, көкірегімді боздатады шер мұңын. Жолатпайтын жастап жатсаң жыланды, тоқымына сіңген иіс тер бұрын. Силасына қонақ болып төрлеген, біздің қазақ тарлы беш көрмеген. Қалап келген арғымағын берсе де, үстіндегі ер тоқымын бермеген. Жүген салып жараусай күреңге, бақадырдей бір қонармын бұл ерге. Тарпаң мінез керек мынау заманда, қазақ дейтін қойдан жуас ұл елге. Қазы жалтаң бияйынғыш шағынар, қоғам десек байгалады бағы бар. Темір мінген темір мінез адамды, темір жұтып бара жатыр қағы бар. Кешір әке, сақтаған мен мұраны, ұлыңның да қала болды тұрағы. Ерді көрсем дархан дала елестеп, тұлпар мініп жарысқым кеп тұрады. Тауысқан төзім дұрыңап сырласар кезім қымбат. Махаббат гүлін ашқан ғашықтық
сен ғашық жүрек алдамайды жүрші мәңгі жанымда сен жолықтың ба бағыма сен нұрға тұнған жаныңа сен ғашық жүрек алдамайды жүрші мәңгі жанымда сен ғашық жүрек алдамайды жүрші мәңгі жанымда сен Қайыршы үндістің монологы. Ұқсап бір кетті-ау, аға жайыма, зарланың зарпы жазған-ау, Амстердамдың әуежайына қай жақтан келдің қарғамау, сарқын шағымен сұрапылдардың, қылыштай бейне қияғы, қапыда сені жылатып алдым, тарихтың соңғы тұяғы, қайыршы үндістің қарлыққан дауысы, құлақ түбімде тұр әлі, кәрі құрлықта қаңғырған басын тоқ бақтап сонда жылады. Даланың тарлан тағысы едім ғой, тайпамның аты ұраным, өркениетім таушы еді ғой, жақпар тас лашық тұрағым, шірене тартқан адырнам қайда, жебесі желмен жарысқан, қауырсын таққан қабырғам қайда, жайратқан жауын алысқан, мұңсыз жанарын мұхит тербеткен, қыздарым қайда қылықты, арғымақтардың жалын терлеткен ұлдарым қайда құрықты, қайысқан қалың қолдарым қайда, жау жүрек бата алмайтұғын, жондарға түскен жолдарым қайда, еш қайда апармайтұғын, аспаным шайдай ашық еді ғой, иесі күннің мен едім, найзақ ілінгені асым еді ғой, еркін бір соққан желедім, отырушы едім сыйдырып көзге, қаланның шетін шегінде, ел болғаны ма бізден де өзге, осынау жердің бетінде, бау-бағы абат, өзені мөлдір, тауымды неге шақтыңдар, қай жақтан келді келмеске кеткір қайығы суға баттырлар, алтын һәм күміс тиындарыңды, танымаушы едік тегінде, шарап ұсынған бұйымдарыңның ішінде кеткен кегім бе, Миссисипидің арнасындағы сұрапыл едім тулаған, қылқан дорманның қалқасындағы қаңқа болдым ғой қураған, қабіріме менің қала салдыңдар, тілімді турап тастадың, діліме өшпес жара салдыңдар, тарихтан кеттім қасқағым. Еуропада жаңғырып қалсын, қауашағыма сыйған сөз, ұрпағың мәңгі қаңғырық балсын, атаңа нәлет, жихан кез. Санамда сонау ғапыл ғасырдың, сұңқыл қағады байғызы, ұйқымды менің неге қашырдың қайыршы үндістің қайғысы, көмілген қоса бейітіңе кегің, қызыл тәнділер қырдағы, түскім келмейді кейпіңе сенің ұрп ұңкастың сорлы ұрпағы, шекарамды жауға шендестірмеймін, түскенше жерге келтиек, даламды саған теңдестірмеймін молада тұрған өркениет, байтақ даламай далайып жатқан, кірмеге толы құшағы, қабағына сол қан ұйып қалған, үндістен зәрем ұшады.
жаным